Күз айына кірдік дейбіз. Әміне Астырханда қызыл жай дауам етәлі. Бір-бірсін ұзыша-ұзыша лотыслар шешек ата. Халық еділ бойында ял ете балық тұтады қызметтәшіміз Гүлия Садықова. Мұна қазір өзегіз де инанырсыз. Сізіне Астырхан үлкесінің Икрәлі районындағы бірден-бір татар ауылы Яңа Бұлғарға шақырабыз. Еділінің тармақлары Каспий деңгізіне құйған үлішінде елға бойында ұтырау болып орнашқан ол. Салаға Қазан яқларынан көшініп келген татарлар негіз салған. Бүгін олар нешік яши, тіл, дин, мәдениет, ни хәлде? Барысы хақында алдағы сюжеттен білірбіз. Тирен витул, Идел витул, Кинг витул. Біз қазір Астырхан өлкесінде юлыбыз Идел шылғанышында орнашқан Тотар ауылы Яңа Бұлғарға. Әлігі ауылыны башқа түрлі ұтыраушық дейді атайлар. Бұл аңлашыла, шүнкі ауыл білен шәһәріне тұташтырып тұрушы транспорт ол мінеш ұшы паром һәм моторлы күйме. Елғаның екінші ярында бізні милеттештәріпіз қаршалды. Инді туры ауылға барырбыз деген едік. Юқ, ең әлік біз сізге табиғат мұғжизасын, Каспий лотысларын көрсетәбіз деп, екінші юл білен алып кеттілер. Бұл Китайда бізді, Дальний Востокта бізді, Индияда бізді, онда езге шешек ол, әбізде мұнамда бізді. Міне аған енді шортлар боларға тиіс? Астрахан жылысы керек, су керек. Жын табиғи шортлары. Әлі оңағыда елан көрдік. Енді елан еді оша мен абай. Уш, уш. Анықларын қолларын ауларыны. Мына бұл әтленді лотос дейіп. Мұны шешкенлер бақытында бір 15 жыл шамасы ұлмында өсе енді. Қазір кеңейіп келем. Түге яға бойында да өсе қазір. Мына бұл лотостың ұрлықларын да ошағанлар біздің қалық. Демек ұрлық мұна шының ішінде? Мұна мұ Әгер де исін камера оша бір болса, бұл бек зор қозаныш болар еді. Біз біне қазір Шилім келғасы бойында шушы лотыс басуында бірді өзіңні шыннапта шушы лотысларының енді жүрлі қолық тілінде айтсәк, изге шешәклерінің патшабекесі кібі кетіп хис етесің. Әлігі матурлық 15-ші июлден башлап, сентябір оқырына қадар. Ғымымен, Астырханға келген әр кішіге бұл матурлықны көріп кетерге керек. 70 шақырым ерақлықта тұйылық та бар, шешеклеріні өзерге рұқсат етілмей. Әзір енді кішкіне-кішкіне елғаларға да торала башлады. Лотысларыны балықшылар бірде яратмай. Томырлары нық, су ағымын тұқтатырға да сәлетлі олар дейді бізге әңгімедәшләріміз. Әбіз өз ширатыбызда матур лотыс қырын қалдырып, юлыбызны дәуам еттік. Яңа Бұлғар енді күтейді. Танышыны тарихтан башладығы 2018-ші елда Яңа Бұлғар 100 еллығын білгіләп өткен. Мәдәниет үртінда милеттәштәрібіз музейда ұйыштырып жіберген. Ауыл башланғаны 1917-ші елінен. Кізін бірінші тұрушылар келішілер Қасанжан Халитов, Мұхаммедер Хасайынов, әбейім Тәтіш ауылынан, Әхмет ауылынан менім әбейім, Шәмек ауылынан Мұртазинлар. Екінші елінен май айында тағында қалада құшылған 10-ден ортық семья. Сөйтті 500-ден ортық күші бір кәне келіп отырғанына бұл жерге. Ауылға білгенлер есім Яңа Бұлғар. Шынки олар Бұлғар тарихын білгенлер, Қазан ханының тарихын білгенлер, Құран білгенлер, оқымышлы қалып болған көбесі. Мұнда көбесі Қазан татарлары, әмі болғанлар Хавалин татарлары, Самара ректан татарлар, пензынықлар. Олар әзірек болғанлар, әмі лекен біздің диалекті. Мишарының ұйғынтысы бар. Береге келіп орнашуға оқ мәшет, мәктеп салдыра қалық. Дұрыс, мәшет 1923-ші елда ябыла. Шул уақыттан башлап Яңа Бұлғарда ғибәдәтхәне юқ.
Куп халықны береге ярлы тұрмыш ашылы кетірі. Ауыл су янында бу иген үстіруге оңай. Қопшықлап балық тұтқан халық. Бүгін бұларының барсы турында да әңгәмәдәшіміз Шамил Сирәждиновның китапларынан оқып танышырға була. Шамил әфенді өзі тарих оқытушысы, мәктәпте оқытқан, директорда болып ішләген, бүгін лайықлы ялда. Аңа 72 яш. 1972 жылдан башлап, ауыл тарихын қызықсынып, тирәнтін үйрәне. 5 китап авторы. Хаман шағырдыным. Шынки ол менім, менім тарихым, бабаларым тарихы. Ишлеген сайын көбірек сұраулар шыға, шынки көбірек түшіне башлайым. Иң бірінші менім мәғлімет беруші кіші, 1881 жылы туған. Ауылдың бірінші оқытушысы, оқымышлы кіші. Ол язылар өзінің істәлеген, неше ауыл башланды бірінші күндерін. Шол меңа болды бірінші терек болды, тергеш болды. Бек қызықсынан Қазан тарихы білен, Татарстан тарихы білен, Бұлғар тарихы білен, ол менің бабаларының тұрған жерлері. Менің тарихым онда да әмелекен, мұнда да бір бұлғарлар өзік тұрғандар. Бұлғарлар мұндан көшіп кеткендер дегенде Қазан яғына. Мұнда бір қазарлар білен бұлғарлар тұрғандар. Демек, бұл біздің жер, мен өзім жеріме қайттым. Қазан яғынан бабам арқылы. Ауылының ұйышқан шырлары, бірінші юртлар түзіліші, колхоз іші, Бүйік Отан соғышында көрсәткен батырлықлар, мәдәниет юрты, мәктеп, балалар бақшасы ішенлігі, халықның яшәу рәуіші, фольклоры, мәдәниеті, ош су өзіншәліклері. 100 йыллық тарих китап битләрендә шулай ук мәдәниет йортының туған яғны үйрәну музейіна да сыйдырылған. Бүгін яңа Бұлғар ауыл жерлігіндә 543 кіші ғұмыр кешірі, 70% халықны татарлар тәшкіл ете. Икінші орында қазақлар, тағын 11 милләт уәкілі бар. Ауыл шоқты зур 12 урамнан тұра, һәм шул 12 урамның бишісі татар есімлерін йөртә. Ғабдулла Туқай, Муса Жәлел, Қазан, Нұр Мұхаммәд, Мулланур, Вахитов. Яңа Бұлғар ауыл жерлігі башлығы білән дә аралашып алды. Халықның көп үлішін үлкен буын тәшкіл ете. Яшләр шәһәргә китү яғын қарый деп уфтанды ол. Халық яшелше, жиләк жимеш үстерә, күп итеп мал тота. Киләчәккә ышаныч белән яшиләр. Развивается в последнее время социальная инфраструктура, да, благодаря помощи районной власти, областной. У нас детский сад открылся. Местная дорога, которую вы сегодня проезжали, вот в этом году ее сделали. В ближайшее будущее у нас появится фельдшерско-акушерский пункт новый. А мечеть? Мечеть. У нас есть в планах мечеть, но на сегодняшний день пока есть затруднения, поэтому мы планируем все-таки общими усилиями. У нас все, что не делается в селе, всегда общими усилиями односельчан. Амин, бирсен Худай, яңа Бұлғар ауылы белән танышуыбызны келесі тапшыруларыбызда да дәвам итәрбез. Гүлия Садыйкова, Татарлар, яңа Бұлғар ауылы, Әстерхан өлкәсе.